Американың Lake Placid қаласында 31-ші қысқы универсиада басталды. 2 жылда бір келетін байрақты бәсекеде қазақ елінің студенттері де бақ сынайды. Универсиаданың ашылу рәсімінде Қазақстанның көк байрағын мәнерлеп сырғанаушы Гауһар Наурызова мен шаңғышы Амангелді Мағжан көтеріп шықты. Бұл шараға Қазақстан Республикасы ғылым және жоғарғы білім министрі және Қазақстанның ақштағы төтенше және өкілетті елшісі арнайы келіп спортшыларымызға қолдау көрсетті. Жарыс шымылдығын ашқан хоккейшілеріміз жеңіске жетіп жанкүйерлерді бір қуантып тастады. Тілшіміз Жандос Айтпайұлы әңгімелейді. Арага үзіліс салып, қысқы универсиада қайтадан жалғасын тапты. 2 жылда бір өтетін дүбірлі жарыс 2021 жылы Швейцарияның Лозанна қаласында өтуі тиіс еді. Алайда микрон дертінің кесірінен әлем студенттері бас қоса алмаған. 31-ші қысқы универсиаданы ақштың Lake Placid қаласы қабылдады. Сонау 1932 және 1980 жылдары дәл осы қалада ақ олимпиаданың алауы жанған еді. Спорттық нысандар және басқа да инфрақұрылымдар дайын болғандықтан америкалықтар бұл байрақты бәсекеге көп шығындала қоймапты. Әлемнің 46 елінен келген 2400 спортшы салтанатты ашылу рәсімінде сап түзеді. Енді олар қаңтардың 22-сіне дейін спорттың 12 түрінен сынға түседі. Универсиадаға ең көп спортшы әкелген елдердің қатарында Қазақстан бар. Ел намысын 82 үміткер қорғайды. Олар спорттың 10 түрінен бақ сынайды. Америкаға сапармен келген Қазақстан ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек ашылу рәсімінің алдында спортшылармен арнайы жүздесіп, сәттілік тіледі. Біздің министрлігіміз жалпы жоғары оқу орындарының негізіндегі спортта жүйелі түрде, кешенді түрде дамытуға бүкіл күшін салып атыр қазіргі таңда. Қазіргі таңда бірнеше салалық федерациялармен келісімшарттар көзделіп атыр. Жалпы ақштағы жүйелі NCAA деген National Collegiate Athletic Association үлгісімен Қазақстанда да сол студенттік спортты қолға алып, бірнеше дивизион, бірнеше лигаларды жасауға келісіп отырмыз. 31-ші қысқы универсиаданың шымылдығын хоккейшілер ашып берді. Ғалым Мәмбеталиев баптайтын Қазақстан құрамасы алғашқы кездесуін Оңтүстік Кореямен өткізіп, 5-1 есебімен жеңіске жетті. Біздің студент құрамамыздың универсиадаға қатысайын деп отырған алғашқы сайысына келіп отырмыз. Жанкүйер болып, тілеуші болып, енді не дейміз, жеңіс құтты болсын дейміз. Біздің спортшыларымыздың Қазақтың көк байрағын желбіретіп тұрғанына біз де қуаныштымыз. Қарсыласты ресеппен ұтқанымызбен алғашқы кезеңде жерлестерімізге қиындау болды. Өйткені Америкаға кешігіп келген команданың негізгі қақпашылары Денис Каратаев пен Андрей Шутов шаршаңқы еді. Дегенмен біздің жігіттер намысты қолдан берген жоқ. Енді Қазақстан құрамасы келесі турда Венгрия құрамасымен айдынға шығады. Ертең шаңғыдан аралас спринтте жүлделі орындар сарапқа салынады. Жандос Айтпайұлы, ақштың Lake Placid қаласынан.